Edip elbisi. Сөйлесу үлкен нығмет. Сөз адамды жақсылыққа да, жамандыққа да жетелейді. Аңдамай сөйлеудің зардабы үлкен. Алайда тілді жақсылыққа қолданса, оның пайдасы орасан. Бүгінгі бағдарламамызда біз сөйлеу әдептері жайында айтамыз. Сөйлеу әдебі. Құлақ тек естиді, көз тек қана көреді. Ал тілдің өрісі өте кең. Ол жыртқыш жануарға да ұқсайды. Еркіне жіберілсе, иесін талайды. Ал үндемеген адам қатеге ұрынудан, өтірік өсектен, сөз тасудан, өзін мақтаудан, бос сөйлеуден және тағы көптеген тіл апаттарынан құтылады. Ақыл ойдың көркі, тіл тілдің көркі, сөз дейді Жүсіп баласы, оны атамыз айтады. Адам баласы осы сөзмен өзіндегі ішкі дүниесіндегі мұң қайғысын, яки көңіліндегі жаңағы бір қуанышын, қандай да бір ойын осы сөз арқылы, тіліміз арқылы жеткізіп жататымыз ақиқат. Кім деген Алла Тағалаға иман келтірсе, және ақырет күнінде иман келтірсе, жақсы сөз сөйлесін, яки үндемесін дейді. Бұл хадисті негізге алған ғалымдарымыз былай дейді. Мұсылман кісі сөйлеместен бұрын ойлануы керек. Бұл сөзі пайдалы сөз бе? Сауапты сөз бе? Сөйлесе бұл сөздің қай түрінде жатады? Жақсылыққа шақырып жамандықтан тыю ма? Жоғалдешен жай бір сөз бе, мағынасы жоқ, бос лаққан сөз бе, оның парқын ажырата білуі тиіс. Жалпы, кез келген адам сөйлеген сөзімен бағаланады. Ескіде бәдеуи арабтар сөйлемеген кісіге қарап айтады екен, сен сөйлеш, сенің кім екеніңді таниық дейді. Али радиаллаху анхудан да қалған бір сөз бар, әрбір адам өзінің тілінің астында жасырынып жатады дейді. Сөйлеген кезде кім екендігі белгілі болады. Байыппен сөйлеу. Сөйлегенде мынадай нәрселер ескерілуі тиіс. Орфоэпия заңдылықтарын сақтап, сөзді орынды қолдану керек. Қолды жөнсіз сермеуге немесе сөйлеу барысында қатты күлуге болмайды. Білмейтін нәрсе туралы айту білімсіздік болып саналады. Қатты сөйлеп тұрған адамға қатты жауап берудің қажеті жоқ. Байыппен сөйлеу керек. Сөзде сиқыр бар. Сөзбен адамды арбап алуға болады. Сөзбен адамды кезгеген ойды жеткізуге болады. Кезгеген мақсатқа жетуге болады. Бұның барлығы түгелдей сөз арқылы болатын нәрселер. Сөзден асқан құдіретті нәрсе жоқ деп айтады сондықтан біздің ғалымдарымыз. Өкінішке орай кейде осы тіл менікі деген көп деген нәрселерге барып жатамыз. Артық сөздерді де айтып қойып жатамыз. Нелеріміз, даналарымыз айтады, тілің сенің арыстаның дейді. Оны жөніне қолдана білсең, ол сені қорғап қалады дейді. Егер оны еркіне жіберсең, өзіңді талан-таражға салып жібереді дейді. Яғни тілдің кесапаты басқа пәле тілден деп атам қазақ бекер айтпаған екен. Тіпті мына бір оқиға келеді, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам кезінде Айша анамыз басқа бір әйел Алланың елшісіне келіп бір мәселені сұрап, Айша анамыз ол кісінің тіпті әлі де былай сипаттап та берген жоқ, бірақ бір бойының қысқалығын ишарамен көрсеткеннің өзінде қарасаңыз әлі сөзді айтып берген жоқ, ишарамен көрсеткеннің өзінде Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, мына сенің сөзіңді, мына ісіңді дейді. Кішкентай қарасаңыз соның өзін дейді, жаңағы теңізге салып жіберсе бүкіл теңізді бұзып жіберетін еді дейді. Мысалға ішінде жинаған ойы, санасында жинаған ойы, пікірі дұрыс болатын болса, оның аузынан шығатын сөзде дұрыс болмақ. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның осыған ұқсас хадисі бар. Құлдың иманы жүрегі түзелмейінше жүрегіндегі. Нәрсе түзелмейінше түзелмейді. Ал жүрегі түзелмейінше аузындағы сөзі түзелмейді дейді. Бұған сүйенген ғалымдарымыз былай дейді. Жүрек теңіз, тіл оның жағасы. Жүрек ауруларына шалдыққан адам болса, оның аузынан жақсы сөз шықпайды. Сондықтан біздің ғалымдар сөйлеген сөзіне үлкен мән берген. Себебі сөйлеген сөз шынымен сол адамның кейін құрмет көретіндігіне яки қор болатындығына тікелей әсер ететұғын нәрсе. Мүмкін болса үндемеу.
Жабир ибн Абдулла оған Алла разы болсын жеткізген хадисте Алла елшісі оған Алланың келгімен сәлемі болсын. Қиямет күні менен ең алыс болатындарың, көп сөйлейтін мылжыңдар, лепірме мақтаншақтар және басынан сөз асырмайтын тәкаппар сөзшеңдер деп айтқан. Және де ең мұсылман үшін маңызды нәрсе Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Кімде кім маған екі жағының ортасындағы және екі аяның ортасында нәрсе елік етуге кепілдік берсе, мен оған жәннатқа баруға кепілдік беремін" дейді. Қарасаңыз, осы қызыл тілімізге сүйексіз болған тілімізге ие болатын болсақ, Алланың үлкен нығметтеріне қауышады екенбіз. Алайда егер бұл нәрседен жаңаға бұл әдепсіздіктен асып басқа бір сөздерді айтатын болсақ, Алла сақтасын, бұл бізді құрдымға апаратын бір үлкен нәрселерден болып табылады екен. Үндемеу хикмет. Ол мүминге берілген жақсы қасиет. Тілдің үндемеуі көңілдің үндемеуіне, ал көңілдің үндемеуі Раббысының кешіріміне себеп болады. Тіліне ие болған адам кез келген ортада аман болады. Үндемеген адамның күнәсі де аз болады. Кейбір ғалымдарымыз айтады, егер сен бір мәселені білмесең, ең болмаса үндемей отыр. Себебі үндемеудің өзі сен үшін сауап болады. Алайда кейде сөйлеу керек болған жерлер болады. Мәселен, жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыятын жерде тайынып қалуға болмайды. Мұсылман кісі міндетті түрде өзінің білімінің шеңберінде жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыюы керек. Жалпы кейбір ғалымдарымыз сөз арабша кәлима деген сөзден шыққан. Негізгі түбірі кәлима деген сөздің мағынасы кейбір ғалымдардың айтуы бойынша, араб тілі ғалымдардың айтуы бойынша кесу деген мағынаны білдіреді. Яғни сөз сөйлеп тұрған кісі кесімді үкім шығарып тұрған секілді, кесіп бір бөлікті айтып жатқан секілді. Сондықтан мұсылман кісі әрбір сөзіне мән беру керек, себебі кесу деп айттым ол мағынасы. Кейде қатты сөйлесе, кесіп ешқашан орны жазылмайтын жараға да айналуы мүмкін. Ондай да қатері бар. Себебі біздің қазақ айтады, сөз таяқ еттен өтеді, сөз сүйектен өтеді. Барынша аз сөйлеу. Көп сөйлейтін адамның тілі сүрінеді, жүрегі қараяды. Жүрегіне қара дақ түскен адам қате үстінен қате істейді, адамдарды ренжітеді, өзінің бұдан хабары да болмайды. Ал тіліне ие болған адам дінін қорғайды. Сен ойланып көр, әрбір сөзіңді таразыға салып көр. Себебі аузыңнан шыққан сөзге жауап бересің. Аузыңнан шыққан сөз үшін, шықпаған сөз үшін сен Алланың алдында жауап бермейсің. Себебі әрбір мұсылман білеу тиіс. Екі иығында отырған періштелер бар. Бұлардың барлығы Алла Тағаланың баяндауы бойынша адамның аузынан шыққан сөздің барлығын түгелдей жазып отырады. Ғалымдардың айтуы бойынша бұл сөздер пайдалы болсын, пайдасыз болсын түгелдей жазылып отырады. Және ғалымдарымыз айтады, үндемей отырсаң, пайда сенің пайдаңа шешіледі біраз іс. Сөйлесең, сенің пайдаңа шешілу ықтимал болғанымен қатар, сенің зарарыңа да болу ықтимал бар. Сондықтан сөйлемеген, үндемеген үйдей бәледен құтылады деп айтады қазақ. Бұны қазақ қысқа ғана қайырған, немесе басқа бір сөзінде аз сөз алтын, көп сөз көмір деген. Көнедегі сахабалар үнемі жақсы сөз сөйлейтін, көп жағдайда бос сөз айтпайын деп үндемейтін. Хазіреті Әбу Бәкірдің аузына тас салып жүретіні байқалған. Ол кісіден неге өйтесіз деп сұралғанда, басқа келетін бүкіл пәлекеттер осы тілден келеді деген екен. Жақсы сөздің өзі садақа, мысалы қарасаңыз. Сондықтан осы сөйлеу әдеміміз дұрыс болатын болса, соған жақсы амалдар ететін болсақ, өте керемет нәрсе. Тіпті бірақ бұл сөздің өзінде де қазір мына әлеуметтік желілер арқылы көп қолданамыз. Пайғамбарымыз қандай нәрсеге алып келді? Естігеннің өзін айта берген дейді. Ести салып, соны алай қорытпай, өзі ойланбай, сараламай, дараламай басқа біреуге айтып жіберген адамның өзі пайғамбарсасы оның өзі өтірікші болуына жеткілікті дейді. Бос сөз айтпау. Алла Тағала бос сөйлейтіндерді жақсы көрмейді. Хадис мәтінінде ең зиянды нәрсе көп сөйлеу делінген. Тілге ие болу және барынша аз сөйлеу дініміздің әмірі. Бұл жайында бізге көп деген хадистер жеткен. Бір деректе амалдардың ең қабыл болатыны
тілін тыю делінсе, басқа бір деректе жақсы сөзден өзге нәрседе тілін тыйған адам шайтанды жеңеді деп айтылған. Тек қана туралықта шыншылдық сөйлеген адам әлемдерін жаратушы алдында сиддық, яғни шыншылдардың қатарында болады екен. Міне, кішкентай осы сөздің өзі осындай бір өңке бізге бір қорған болатын пайдалары бар, я бізге қордымға басқаға итеретін осындай зардаптар бар екен. Көп сөйлейтін адам көп қателеседі. Көп қателескен адамның өтірігі көп болады. Өтірігі көп болған адам жаһаннамға лайықты болады. Біздің бабаларымыз әрдайым қысқа нұсқа сөйлегенді ұнатқан. Кезгеген даулы мәселеде егер зерттеп қарасаңыз, олардың ұзақ сөйлеп кеткен нәрсесі жоқ, сөзге тоқтай білген. Сөзге тоқтай білу де үлкен имандылықты қажет етеді. Сөзден тыйыла білу де үлкен имандылықты көрсетеді. Біздің ғалымдарымыз айтатын, кейбіреу үндемей отырғанда өз көзіммен көргенім, былай деп айтады. Неге үндемей отырсың дегенде, жаңағы ғалымның айтқаны, пайдалы сөз таба алмай отырмай айтады. Жақсы сөз иманның белгісі. Әбу Хурайрадан оған Алла разы болсын жеткен бір деректе, Аллаға және ахирет күніне иман келтірген кісінің жақсы сөз сөйлеуі немесе үндемеуі қажет екен айтылады. Бабаларымыз болса, жақсы сөзді жарым ырысқа теңеп, бір жылы сөз бітірер, мың көңілдің жарасын деп толғыған. Үндемеу бұл даналықтың бір белгісі дейді. Сондықтан да мұсылман баласы қандай да бір жағдайда бірінші ойына саралап, бұл менің дініме, ахиретіме, бұл менің болмысыма, басқа бір адамдарға тиіп кетеді ме екен деген ойменен осы сөзін сүзгіден өткізіп, ойланып барып, аз сөйлеу керек. Аз сөйлеу адам қалып жатады, даналық дейді. Өйткені бір сөзді ойланбастан айтып жіберсек, айтылған сөз атылған оқ дейді. Оқ қалай кірмейтін болса, дәл сөз де сондай мәселеде. Яғни бір адамменен таспенен бас жарсақ болатын болсақ, онда сөзбенен жүрек жарып алып қаламыз мүмкін. Сондықтан ашудың кезінде, басқаның кезінде, жалпы неде кезде аз сөйлеген бұл өте бір пайдалы, сауапты істердің қатарында болады иншалла. Жаман сөзден тыйылу. Жақсы байқап сөйлер, жаман шайқап сөйлер дейді халық даналығы. Сөзді түзеу арқылы елді түзеуге болады. Жаман сөздің бір түріне ғайбат жатады. Ғайбат адамның сыртынан сөз айту дегенді білдіреді. Құран кәрімде мұсылмандардың бір-бірінің сыртынан ғайбат сөз айтып, бір-бірлерін мазақ қылуға қатаң тыйым салынған. Жаман сөз ол ең әуелі өтірік айту, жалған айту, жалған куәлік ету, ғайбат айту, біреуді жамандау. Бұл біздің қазақтың ең құтыла алмай жүрген, арыла алмай жүрген ауруының бірі. Баяда пайғамбарымыз сасырымның сахабасы болады Асламе радиаллаху анху деген. Жаңылмайтын жақсы сүрінбейтін тұяқ дейді, бір жаңылысып күнәға бет алады. Пайғамбар сасырым оның жазасын беріп тас боран қылып, оны жаңағы не істейді, тас боранға алып, оның кейін жаназасын шығарып, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям адам жерлейді. Сол кезде басқа бір екі адамның сөзін естиді, ей бейшара дейді. Алла бұның күнәсін жасырып еді, бұл қайта өзі кеп әшкерелеп масқара болды дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бұл сөз жетеді. Содан пайғамбар өтіп бара жатса, бір сайдың түбінде өлген есектің өліксесін көреді. Жаңғы екеуі қайда деп шақыртып алып, не дейді, ананы барып жеңдір дейді. Бүкіл өбәрі сөз жерде таңғалады. Я Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, адам баласына өлген есектің етін жеуге бола ма дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады, сен екеуің жаңа бағана бұданда жаманын жедіңдер ғой, яғни өз бауырыңның етін жедіңдер ғой дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Яғни ғайбат пен өсек осындай үлкен бір кесепаттарға, осындай қиыншылықтарға алып келеді. Біздер сөз қадірін білмеген, өз қадірін білмейді деген бабалардың ұрпағымыз. Ендеше қадірімізді кетірмей, айтсақ, жақсы сөз айтып, жамандықтан аулақ болайық. Сөйлеу әдебінің түйінін төмендегі сөздермен қорыта кетсек. Үндемеу және көркем мінезділік таныту ең оңай ғибадат. Ойланып сөйлеу мүмин адамның сипатынан. Бәледен құтылу үшін тілді тыю қажет. Тілін тыймаған адам толық иманмен қауыша алмайды.
Көп сөйлеу жүректі қарайтады және діннен алыстатады. Адамның қате кемшіліктерінің көбі тілінен келеді.